кеше бір кісі маған қайта жазады. Менің салам бойынша конкурент өте жоғары дейді. Сол бойынша мен жарнамамды 4-ке қойып беріңізші дейді. 4-те 5-ке қарап беріңізші дейді. Ол нәрсе, айтайын, ондай істеймін дейтін адамдар бар. Бірақ біз ондай нәрсемен айналыспаймыз. Не үшін? Мысалы, сонда сіздің жарнамаңыз жоғарыда тұрады, клиенттің бәрі сізге келу керек, басқа кісілерге клиент келмеу керек па сонда? Біз ондай нәрсемен айналыспаймыз. Ондай нәрсені жасай алған күнде де ондай нәрсені біз істемейміз. Өйткені бұл өте дұрыс емес нәрсе, қате нәрсе бұл. Сондықтан ондай істеймін деген кісілерге сене бермеңіздер. Ол уақытша нәрсе. Ол бәрібір OLX бір апта, 10 күн, ары кетсе 2 аптаның ішінде OLX біліп қояды оны. Активность жоғары екенін, 4-тен 5-тен 3-тен түспей тұрғанын біліп қояды OLX. Алады да бәрібір аккаунтты блокқа жібереді. Сондықтан ондай адамдарға сене бермеңіздер. Ол нәрсе уақытша нәрсе. Уақытша эффект береді. Сіз егер аккаунтыңызға мысалы айына мысалы 100 мың, 50 мың, 150 мың салатындар бар мысалы аккаунтқа. Сіз сондай кісілерге сіз жарнамаңызды бересіз, и ол OLX біліп қойса, сіздің аккаунтыңыз болды, банкқа тығып тастайды. Сіздің ішінде ақшаңыз бар күйіп те кетеді. 100 мың салдыңыз, 100 мың теңгені бар кетеді мысалы. 150 мың салсаңыз, қанша сома салсаңыз да. Сондықтан ондай нәрселерге қатты сене бермеуіңізді сұраймын. Алдағы уақытта осы OLX жайында құнды ақпараттар түсіретін боламын, өте құнды ақпараттар. Сіздер маған подписка басып қойыңыздар. Менің шығарған посттарым бірінші сіздерге көрінетін болады.